Солтүстік Корея әскерилері Ақшқа қарасы Гуам аралын зымыранмен атқылауға дайын екенін айтып сес көрсетті. Тынық мұхитындағы бұл аралда америкалықтардың әскери базалары орналасқан. Шабуыл үшін орташа қашықтыққа әсер ететін баллистикалық зымырандар қолданылуы мүмкін. Бұл хабарды Солтүстік Кореяның мемлекеттік ақпараттық агенттігі таратты. Ал бұдан бірнеше сағат бұрын Дональд Трамп мәлімдеме жасаған болатын. Ол ресми Пхеньян қоқан-лоққы жасаған жағдайда қарап қалмай, жауап қайтаруға әзір екенін жеткізген. Айта кеткен жөн, өткен аптада Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі Солтүстік Кореяға қарсы санкцияларды күшейтетін қаулы қабылдаған болатын. Оған мемлекеттің арандатушылық әрекеттері себеп. Халықаралық қауымдастық осы қадам арқылы елдің жыл сайынғы валюталық кірісінің қысқартпақ ниетте.